саламатсыздар ма құрметті көрінмендер, 9 сынып алгебра келтіру формулалары және келтіру формулаларының оңай жаттау жолын көрсетейін бізде тригонометриялық шеңберде қарастырайық тригонометриялық шеңберде нөл градусқа сәйкес келеді және сағат тіліне қарсы бағыт бізде және мына жеріміз 90 градус Немесе пи бөлінген ехі десек болады. радианмен жазсақ жассақ мұна жеріміз 180 градус. Немесе пи. Және мұна бұрышымыз бізде 270 градус. Немесе 3 пи бөлінген ехі. Және бір айналым бізде 360 градус. Немесе 2 пи. және бізде синус тригонометриялық шеңберде егір өсімен сәйкес келеді таңбасы демек екі сөзінің жоғары жағы плюс болады және төмен жағы минус болады а косинус бізде екі сөзінің сәйкес келеді оң жағы бізде плюс болады сол жағы минус болады және тангенс пен котангенс таңбалары тангенс дегеніміз синус бөлінген косинус ал катангенс дегеніміз косинус бөлінген синус болғандықтан бізде бірінші шеректе синуста косинуста плюс демек плюс болады бірінші ширек екінші шеректе плюс пен минус минус болады үшінші шеректе косинус та синуста минус минус пен минус бізде плюсты береді төртінші шеректе минус пен плюс минусты береді және бізде бірінші ширек екінші ширек мынауымыз үшінші ширек мынау төртінші ширек енді тригонометриялық шеңберді жоғары төмен жағындағы градустарға 90-ға немесе 270-ке қосылып азайтылса мынаны бас деп ойлатын болсақ тригонометриялық шеңберді жоғары төмен басты изейтін болсақ бізде иә деп тұр демек ауысатын болады функциялар синус косинусқа косинус синусқа тангенс котангенске котангенс тангенске ауысады ал 180 сексен мен екі пи бас тебелесдесек екі жаққа солға оңға шайқайтын болса басты жоқ деп тұр демек функциялар ауыспайды енді соны көрсетейін мысалға бізде синус мен радионмен жазайын пи бөлінген екі минус альфа және косинус пи бөлінген екі минус альфа тангенс пи бөлінген екі минус альфа және катангенс пи бөлінген минус альфа енді бізде жоғары жағында демек я деген жағында бізде пи бөлінген екі немесе он градус демек ауысады синус бізде косинус альфа болады енді таңбасын анықтаймыз таңбасы бізде ауысып жатқан функциясының таңбасын қараймыз екіден пи минус альфа дегеніміз 90 минус альфа ол бірінші ширекке тиісті градустық шама бірінші ширекте бізде синустың таңбасы плюс демек мұнда плюс қоямыз плюс жазбай ақ қоямыз косинус синус ауысады синус альфа және косинустың таңбасы бізде бірінші шеректе плюс демек алдында плюс болады плюсты жазбай қойсақ болады тангенсімізде катангенс альфа болып аусады. және бірінші ширекте бізде катангенсте тангенсте плюс катангенс альфа тангенс альфа болып аусады және бірінші шеректе плюс таңбасы демек минус қоймаймыз алдарына осы күйде енді біз мына жерде екіден пилардың орнына 90 градус қойсақ та дәл осылай болады түсінікті болу үшін өшіріп 90-ды қояйық мына жерге біз екіден пидің орнына ды қойсақ та дәл осылай болады енді келесі бізде синус пи бөлінген екі плюс альфа бұл бізде екінші шерекке баратын бұрыштар және косинус пи бөлінген екі плюс альфа және тангенс пи бөлінген екі плюс альфа және катангенс пи бөлінген екі плюс альфа я деген жағында тұр бізде пи бөлінген екі демек ауысады косинус альфа енді таңбасын анықтаймыз екіден пи плюс альфа. ол бізде екінші шерек екінші шеректе ауысып жатқан синус функциямыздың таңбасы плюс демек мұнда плюс болады таңбасы Плюс жазбай қойсақ болады келесі косинус екіден пи плюс альфа бұл ауысады синус альфаға Үйткен я деген жағында тұр мына жоғары жағында я төмен жағында я болады мына жағы бізде жоқ мына жағы жоқ болады сонымен я деген жағында ауысады енді косинус екіден пи плюс альфа екінші шеректе, косинустың таңбасы минус ауысы отқан демек мында синустың алдына минусты қоямыз келесі тангенс 2 пи плюс альфа катангенс альфаға ауысады және тангенс екінші шерікті таңбасы минус демек мұнда бізде минус қоямыз катангенс тангенске ауысады тангенс альфа катангенс альфаның да та таңбасы минус екінші шерікте демек мұнда минус қоямыз енді мына жерде екіден пилердің орнында 90 градус болса да дәл осылай болады мына жерге 90 градус деп жазсақ та өйткені екі бен пи мен 90 градус екеуі бір бұрышты көрсетеді 90 градус дегеніміз градуспен жазылған екіден пи дегеніміз радианмен жазылған болып тұр келесі енді бізде 180 180 жүз азайтылуы мүмкін немесе 180-ге қосылуы мүмкін немесе пи дейтін болсақ пиден азайтылуы мүмкін пи-ге қосылуы мүмкін соны қарастырайық радионмен жазайын бірінші пи минус альфа және косинус пи минус альфа және тангенс пи минус альфа және катангенс пи минус альфа жоқ дегенде жағында тұр 180 пи дегеніміз пи минус альфа екінші ширек демек ауыспайды синус альфаның өзі болады және екінші ширекте таңбас плюс демек мұнда плюс болады косинус пи минус альфа да ауыспайды косинус альфа деп жазамыз және пи минус альфа дегеніміз 180-ге келіп бұлай азайтылып тұр екінші ширек таңбасы минус косинустың бастапқы функциямыз косинус екінші шеректе минус демек мұнда минус қоямыз те ауыспайды пи минус альфада. тангенс альфа енді таңбасын анықтаймыз екінші шеректе таңбасы минус мұнда минус қоямыз немесе мына жоғары жақтан қарайсалсақ болады синусты косинусқа бөлсек біреуі плюс біреуі минус плюс минусқа бөлсек минус болады деп анықтасақ та болады мұнда да ауыспайды катангенс альфа мұнда минус болады тангенс пен катангенс альфаның таңбасы бірдей болады өйткені тангенс дегеніміз синус бөлінген косинус ал катангенс дегеніміз косинус бөлінген синус енді келесі мыналардың пиларның орнына 180 сексен қойсақ та дәл осылай болады мұнда 180 деп жазсақ тура осы болады 180 градус 180 градус деп қойсақ та осы нәтижені аламыз енді келесі бізде синус пи плюс альфа және косинус пи плюс альфа және тангенс пи плюс альфа және катангенс пи плюс альфа сонымен жоқ деген жағында ауыспайды синус альфа енді таңбасын анықтаймыз пи ға келеді плюс дегеніміз үшінші шерекке барады тағы 180-ге градус қосатын болса ол үшінші ширекке барады демек пиге де қоссақ үшінші ширекке барады үшінші ширекте синустың таңбасы минус демек мұнда минус қоямыз косинуста ауыспайды жоқ деген жағында және үшінші ширекте косинусымыз таңбасы минус тангенс те ауыспайды және таңбасы плюс демек плюсты жазбай қойсақ болады катангенс альфада ауыспайды таңбасы плюс болады үшінші ширекте таңбасы плюс пиланың орнына 180 қойсақта қойсақ та дәл осылай боладысонымен өшіріп келесі бізде 270 жүз жетпіске қосып азайтамыз немесе радианмен жазайын мен синус екіден 3 пи минус альфаны қарастырайық бірінші косинус екіден үш пи минус альфа және тангенс екіден үш пи минус альфа және катангенс екіден үш пи минус альфа сонымен бізде я деген жағында төмен жоғары төмен жағында демек ауысады косинус альфа ені таңбасын анықтаймыз екіден үш пи минус альфа дегеніміз ол үшінші ширекке келеді синустың таңбасы минус демек оң жағына біз минус қоямыз мұнда косинус ауысады синус альфаға және үшінші ширек деп айттық үшінші ширекте таңбасы минус болады демек мұнда да минус болады тангенсіміз ауысады катангенс альфа болып және таңбасы үшінші жүректі тангенс пен катангенстің плюс плюсты қоймай ақ қойсақ болады катангенсіміз тангенс альфа болады демек екіден үш 3 орнына екі жүз жетпіс деп жазсақ та дәл осылай болады 270 градус, 270 градус десек те, дәл осы нәтиже болады. Келесі енді бізде синус 2-ден 3π плюс альфа. Және косинус 2-ден 3π плюс альфа. Тангенс 2-ден 3π плюс альфа. Және катангенс 2-ден 3π плюс альфа. Сонымен, я деген жағында, демек, ауысады, көшіңіз альфа, таңбасын басын анықтаймыз. 2-ден 3π плюс альфа дегеніміз, ол 4-ші шерек. Синустың таңбасы басы бастапқы функциямыз. 4-ші шеректі таң минус, демек, косинустың алдына минус қоямыз мұнда да ауысады да синус альфа. және төртінші шеректе косинустың таңбасы бізде плюс демек плюсты жазбай ақ қоямыз тангенс альфа котангенс альфа бол ауысады да. функция тангенстің таңбасы минус екен төртінші шеректе минус демек мұнда біз минус қоямыз мұнда да ауысады да тангенс альфа болып және минус қоямыз өйткені катангенстің таңбасы төртінші ширекте минус және мұнда біз 270 деп қойсақ та болады градуспен 270 градус 270 градус 270 градус және 270 градус ыменөшіріп енді бізде екіден пиден қосып азайтамыз 360 жүз алпыстан қосып азайтамыз енді сол бұрыштарды қарастырайық бірінші азайтуын қарастырайық синус екі пи минус альфа және косинус екі пи минус альфа және тангенс екі пи минус альфа және катангенс екі пи минус альфа және жоқ деген жағында демек ауыспайды функциялар синус болса синус болып қала береді синус альфа енді таңбасын анықтаймыз екі пи дегеніміз 360, минус альфа дегеніміз ол төртінші шерек синустың таңбасы минус демек мұнда минус қоямыз косинус та ауыспайды косинус альфа және төртінші шерікте таңбасы плюс демек плюс болып қала береді мұнда тангенс тангенсте ауыспайды тангенс альфа және таңбасы минус мұнда минус қоямыз катангенс те ауыспайды катангенс альфа таңбасы минус демек минус қоямыз екі пилардың орнына 360 деп жазсақ та болады екі пи дегеніміз Радиан мен 360 дегіміз дегеніміз градуспен жазылған бұрыш келесі бізде енді синус және косинус 2π плюс альфа және тангенс 2π плюс альфа және катангенс екі пи плюс альфа сонымен 2 пи плюс альфа дегеніміз 360 жүз қосу альфа ол бірінші ширекке келеді және функциялар ауыспайды Үйткені жоқ деген жағында синус альфа болып қала береді және бірінші ширекте барлығының таңбасы бізде плюс демек косинус альфа дейміз мұнда да тангенс альфа дейміз мұнда котангенс альфа дейміз және барлығының таңбасы бірінші шеректе плюс демек осы үйде қалады ешқандай минус ештеңке қоймаймыз алдына және екі пилладың орнына біз 360 деп жазсақ та болады сонымен келтіру формулаларынң бәрін қарастырдық және бір айтатын жағдай демек 90-ға 270 жетпіске қосылып азайтылса функциялар ауысады синус косинусқа косинус синусқа тангенс котангенске котангенс тангенске ауысады ал 180 мен 360-ға қосылып азайтылса демек жоқ болады функциялар ауыспайды тек қай ширекке келетін анықтап таңбаларын қойсақ болды тыңдағандарыңызға рахмет сау болыңыздар